Шаян ТВ-да Борис Машковцевна «Крошка енот» мультфильмінан олынған елмайы турындағы жыр білен қоршалдылар. Жырының тоташа болуын ешеткеш қунақ өзі де елмая. Малай хам қызлар балалар телеканалы шенлігі білен тоныштырды. Студия бойлап ұзатып ерді. Спасибо за такой прием, я не ожидал. Дубляж студиясы «Союз мультфильм» жетекшілігінде зур қызықсыны уятты. Оны бигеректе «Маша» хам «Айу» мультфильмін тауышландыруға жәпләндірі. Шаян ТВ тапшырулары геройлары бленде тоныштырдылар. Олып барушылар Борис Машковцев білен тапшыруда яздырды. Олар қунақ білен еңгеме ойыштыра. Бұла шақта кім бұлырға қиялануын, анимация үлкесіне нешек келуін, «Союз» мультфильмде қазір нинди яңа проектлар әзірләнуі турында сұрадылар. Если бы вам сказали, что вы в будущем будете работать с «Союз» мультфильме, то вы бы поверили? Ни за что не поверил. Борис Машковцев сөйлегенде мен өзіме бик көп яңа әйберлер алдым. «Союз» мультфильм турында мен шул кино анимация әйберлер турында. Борис Александрович белән күрешүдән соң аныңға дей икәнен көрдем. Нешек бар шулай әйтә, біздің мәлінде елмая паралаша. Я очень впечатлен. Мен бұл шырашудан сөз білен аңлатып бітіріп болмай тұрған тәсірлер алдым. Балалар идәрі әйтә тұрған патшалыққа әлектім. Өзім үшін яңа телеканал аштым. Мен аларының мультфильмдарыны тәржім әйтулері ұшы. Біздің қызметлерді Шаян ТВ каналында орын алыр деп ұшанам. Демек тезден Шаян ТВ білен «Союз» мультфильмінің ортақ проектлары барлыққа келешек. Бүгінгі күнде Борис Машковцев білен сөйлешулер алып барабыз. Яңа мультфильмдарыны тәржім әйтерге, һәм менә бу тәржімә ителгән мультфильмнар, алар Шаян ТВ каналының да аудиториясын зурайта. Простоквашиналар һәм башка мультфильмнарның дәвамнары инде алар HD форматында чыкты, һәм инде менә шушы мультфильмнарны татарчага тәрҗемә итү безнең хыялыбыз. Соңыннан Борис Машковцев Шаян ТВ-да истәлеккә үзенең имзасын калдырды. Шулпан Касымова, Александр Лабанов, Яңа Гасыр каналы. Күтілмеген қунақ күттіріп кіне интернет шілтерлеріне де келіп жетті. Қазір бұл фильмнің барлық серияларын тайынғы ру сайтында қорап болады.